Банк РБК тұтынушыларына қаражат беруге шектеу салды. Қаржы құрылымының жедел байланыс орталығы банкоматтан 50 мың, жеке шоттардан 100 мың теңге ғана алуға болатын хабарлады. Бұған наразы банк клиенттері редакциямызға қоңырау шалып, өз қаражаттарын алаңдап отырғандарын жеткізді. Тілшілеріміз қаржы институтының кеңсесіне барып, мән-жайды анықтап көрген еді. Банк РБК-ның Алматы қаласындағы 9 бөлімшесі бүгін қалыпты жағдайда жұмыс істеп тұр. Қаржы құрылымының алдынан үймелеген халық нөпірін де байқамадық. Десе де, екі аптадан бері жалғасып жатқан банктің қолма-қол ақша берудегі шектеулері тұтынушыларын алаңдатпай қоймаған. Клиенттер жанталасып өтініш жазып, қаражатын түгел қайтарып алуға асығуда. Зарплата мне сегодня 10 числа поступила, я хочу снять деньги, не могу снять 30 тысяч тенге. Не могу снять. Ну, начальник, по крайней мере, сказал, что меняется руководство. Все, что она могла сказать. Деньги не выдают вообще. Ну, 100 тысяч тенге в день, это смешно. Банктың жедел байланыс орталығы әр адамға банкоматтан 50 мың жеке шотынан 100 мың тенгеден артық қаражат берілмейтінін хабарлады. Егер депозитіңіздегі не жеке шотыңыздағы ақшаны түгел аламын десеңіз, алдын ала өтініш жазып 5 күн күтуіңіз қажет екен. Банк банкротқа ұшырап жатқан жоқ. Егер ақшаңызды шешкеніңіз кетсе, банк бөлімшесіне заявкаңызды қалдырсаңыз болады. 5 күн жұмыс күн ішінде шешіп береді, немесе біз қабылдаймыз заявкаңызды. Банк РБК-ның баспасөз қызметіне бірнеше рет хабарласып хат жазсақ та аталмыш мәселеге қатысты ресми мәлімдеме ести алмадық. Қаржы құрылымына барып тұрып түсініктеме берер басшылықты да таба алмадық. Руководство, мы сейчас им объяснили, сказали руководство. Они приняли это все к сведению, но у них сейчас клиенты сидят. Жалпы бір ай бұрын Standard & Poor's халықаралық рейтингтік агенттігі аталмыш банктың ұзақ мерзімді бағалау көрсеткішін B- деңгейінен CCC деңгейіне дейін төмендеткен еді. Сондай-ақ банк РБК банктерді сауықтыру бағдарламасы аясында ұлттық банктен 245 миллиард теңге алғалы отыр. Жанар Жолтаева, Рената Бұлхайыров, Информбюро, Алматы.